Senemet isterim okçular. Bugünkü sepletliyim. Bugün payız bölümünün sanın payızın cenni payız bunca sanın tavu takırgın nazarlarımıza sınamın. Bugünkü sabah maksatı payız bunca sanı taba bilu, payız bunca sanı tabuğa isipleri şişu. Sabahımızda payız boyunca sanı tabu yürüyeceğisinin tanısı, yürüyeceği boyunca şarlat misalları karastırıp, tavsırmaları orundaydın bulamız. Aldım ya, ötken takıda kaytalap eski türü. Oylanıp kur. Buna sıraqa cevap verik. Payız dediğimiz ne? Payız, sanın o şimdiye karamastan, karapayım adam için, sandan amaldar orunda için, kajet ıngaylı salıstırmalı ölçem. Bir payız jüzden bir bölük. Payız ne üçün kajet? Kalay bilesinler, okşular? Payızdan tavar bağasının tümendeuini eşittew üçün. Karız akşa üçün, misalı bank karızı. Akşa somusunu ünendeu eşittew üçün. Tukumun ösün anıktau üçün. Ekonomik nöysu karkını anıqtau üçün, jäne okuşlar ülgerin anıqtau üçün. Kelemet baldar. Endigi baldar, kim şapşan tapşırmasın orındap körek. Kançalıktı ötken taqıp esimizde kalğanın bilu üçün, sizlerge mına payızdı jäy bölşek nemese ondık bölşekten ойнотуу birinci bağan, ekinci bağan sandı payız türünde ойнотууну sunamın. Жақсы балдар, ендігі дұрыс жауаппен тексеріп көрейік. 3% тен 100-ден 3 жай бөлшек түрінде, ондық бөлшек түрінде 0,100-ден 3. 50% 100-ден 50, 50-ге қысқартқанда 2-ден 1, жауап 0,15. 75% 100-ден 75 жай бөлшек түрінде қысқартқанда 4-ден 3, ондық бөлшек түрінде 0,100-ден 75. 35,5% ондық бөлшектерінде 0,355. Келесі екінші бағытта 0,187% түрінде 87%. 1,145 145%. 4'ten 1 25%. 50'den 17 34%. Керемет балдар, жарайсыңдар. Ал енді осы білімдерімізді әрі қарай толықтыру үшін берілген 1% бойынша санын табуды қарастырып көрейік. Мысалы, 1% 0,9-ға, 5-ке, немесе 27 тең болатын сандарды табу керек. Ол үшін санның 1% белгілі болған жағдайда санды табу үшін 1% белгілі санды 100-ге көбейту керек. Сонда балдар 0,9 100-ге көбейткенде 90, 5-ті 100-ге көбейткенде 500. 27-ні 100-ге көбейткенде 2700. Жақсы балдар. Ендігі айырмашының тап тапсырмасына мән берейік. Бірінші мысал, жалпы алқаптың 1% 0,121 гектар құрайды. Барлық өрістаудан табыңыз. Ол үшін көріп отырғандай, алқапты 4 көзге бөлу, 104 көзге бөлу арқылы 1 4 көзді қызылмен белгілеп көріп отырсыздар. Бұл осы төркөз 0,121 гектар құрайды. Сонда барлық 100 төркөз қанша болады? Балдай, 0,121-ді 100-ге көбейткенде барлық өрістің ауданы 21 гектар екен. Жақсы, екінші мысал, жалпы алқаптың 8% 9,16 гектар құрайды. Барлық өрістің ауданын табыңыз. Дәл сондай төрт көзге бөлінген 8-і 9,6 гектар көріп отырсыздар. Белгіленіп тұрған. Енді біреуін бір төрт көзін табу үшін біздер 9,68-ге бөліне 1,2 1% таптық. Енді осыны 100-ге көбейту арқылы барлық өрістің ауданын табамыз. 1,2-ні 100-ге көбейткенде 120 гектар екен. Керемет, жарайсыңдар балдар. Айырмашын байқадыңыздар ма? Жақсы. Енді келесі мына
мысалды қарастырайық. Винни-Пух тоғайға бал жинап барды. Үйге қайтар жолда Винни-Пух 2 килограмм балды жеп қойды. Бұл оның барлық жинаған балының 50%. Винни-Пух алғашқысында неше килограмм бал жинаған? Бұл сұраққа жауап беру үшін біздер мына ережені пайдаланамыз. Берілген пайызы бойынша санды табу үшін пайызды жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен өрнектеп берілген саны осы бөлшекке бөлу керек. Немесе әрпі түрмен жазуға болады. А тен Б бөлген 100-ден П. Мұнда А берілген пайыз бойынша табылатын сан, 100%-ға сәйкес келетін сан, Б пайызы берілген сан, ал П берілген пайыз. Сонда шешімі бұл есептің алдымен 50%-ды ондық бөлшек түрінде жазсақ 0,5, немесе жай бөлшек түрінде жазсақ 100-ден 50 бөлуді орындаймыз. 2-ні бөлу 100-ден 50 4 бар, немесе 2-ні бөлу 0,5 4 шығады. Демек берілген санды 100-ден 50 жай бөлшекке немесе 0,5 ондық бөлшекке бөлу арқылы есептің нәтижесін алуға болатынын көріп отырсыздар. Жауабы алғашқысында Винни-Пух 4 килограмм бал жинаған екен. Жақсы балдар. Керемет. Ендігі балдар мына тапсырманы орындап көрейік. 24%-ы 96 болатын санды табу керек. Дискриптор пайдаланамыз. Ойланып тап. 24 ондық бөлшек түрінде өрнектеу үшін 24-ті 100-ге бөлгенде 0,124. 96-ны бөлеміз 0,124-ке. Жауабы сонда 400. Жақсы балдар, керемет. Енді оқушылар келесі тапсырманы орындап көрейікші. Ойланып көр, пайыз бойынша санды табу. Дискриптор пайдаланамыз. Пайыз ондық бөлшек арқылы өрнектеп, пайызға сәйкес санды осы бөлшекті бөлуді орындап көріңіздер. Яғни 3% өрнек кеткен. 3% ондық бөлшектерінде 0,3, 12-ні 0,3-ке бөлгенде балдар. Дұрыс, 400. Келесі, 10% 8,5-ке тең. Алдымен 10% ондық бөлшек түрінде жазған 0,1. 8,5-ті бөлеміз 0,1. Жауап балдар. Керемет, 85. 60% 42-ке тең. 60% ондық бөлшек түрінде 0,6. 42 0,6-ті бөлгенде балдар. Дұрыс, 70. Жарайсыңдар. Мына смайлик арқылы бағалау сынамын өз өздеріңізді өте жақсы, немесе орташа деп бағалап көріңіздер. Келесі фишбон әдісі арқылы екінші тапсырманы орындап көрейік. Берілген пайыз бойынша санды тап, тапқан санға қатысты мақал мәтелді айтамыз. 1% 0,7-ке тең санды таңды. Яғни 1% ондық бөлшек түрінде 0,1, 0,2, 0,1-ге бөлгенде 2 екен. Келесі 60% 18 екен санды таңдар. 60% ондық бөлшек түрінде 0,6 бөлінді орындағанда 18 бөлі 0,6 жауап 30. Келесі 40% 6-ға тең санды таңдар. 40% ондық бөлшек түрінде 0,14 бөлінді мәні сонда 6-ны бөлеміз 0,4 жауап 15. Керемет. Енді әр тапқан есептің шешімі 2-ге, 30-ға, 15-ке мақал мәтелді есімізге түсірейік. 2-ге. 2 жақсы қас болмас, 2 жаман дос болмас. Жақсы. 30-ға. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды. Жақсы. 15, 15-те отау иесі. Керемет. Өз өздерімді бағдаршам бағалау арқылы. Қызыл, мен ештеңе түсінбедім. Сары маған әлі түсініксіз деп, жасыл маған бәрі түсініксіз арқылы бағалап көріңіздер. Жақсы балдар, енді келесі кезекте деңгейлік тапсырмаға назар аударайық. А деңгейлі, Б деңгейлі, С деңгейлі есептер беріліп тұр. Дискриптор пайдаланып,
şeşmen beriñizder. Kan kızılçasının 18% kan kuraydı. 167 kilogram kan talışın, neşe kilogram kan kızılçası kerek? A dengede esep. Kelesi B dengede esep. Tük törtbüşkün yeni 6 cm. Bu onun uzunluğunun 75%'ndayım. Tük törtbüşkün audan dağında. Jäne C dengede esep. Miras 9 jasta. Bu onun äkesinin jasının 25%'ndayım. Al äkesinin jası, atasının jasının 60%'ndayım. Atası neşe jasta? Жақсы. Алдымен А деңгейлі есептің шешімін табайық. 18%-ды жай бөлшектерін жазғанда 118, 2-ге қысқартқанда 50-ден 9, 162-ні 50-ден 9-ға бөлгенде жауап 900. Немесе 18% ондық бөлшектің өрнекте 0,18, 162-ні 0,18-ге бөлгенде 900. Сонда 900 килограмм қызылшасы керек екен. Жақсы. Келесі бір деңгейлі есептің шешімін қарастырайық. Тік түркіштің ұзындығын табу үшін 75%-ді жай бөлшек түрінде өрнектеп, ені 6 см осы бөлшекке бөлуді орындаймыз. 6-ны бөлем 175, жауап сонда 8. Немесе ондық бөлшек түрінде бөлгенде, 6 0,75-ге бөлгенде 8 бар. Енді балдар, тік түршін ауданы есептеу формуласын есіңізге түсірейікші. Ол ені мен ұзынның көбейтінісін тең екенін білесіздер. Яғни 6 көбейтеміз 8-ге, көбейтінің мәні 48. Тік түршін ауданы 48 сантиметр квадрат екен жауабы. Жарайсыңдар. Келесі С деңгейлі есептің шешімін қарастырайық. Алдымен Мирас 9 жаста болса, әкесінің жасын табайық. 25%-ді жай бөлшек түрінде өрнектеп, 9-ды 125-ге бөлуді орындағанда, әкесі 36 екенін табамыз. Немесе ондық бөлшек түрінде өрнектегенде, 9-ды 0,25-ге бөлуді 36 екенін білдік. Келесі, әкесінің жасы 36 болса, атасының жасын табып көрейікші. Әкесінің жасы атасының жасының 60%-ндай. Атасы неше жаста? 36-ны бөлеміз 100-ден 60-ға. Сонда біздерде 60 шығады. Немесе ондық бөлшек түрінде 36-ны бөлеміз 0,16-ға жауап 60. Сонда балдан жауабы атасы 60 жаста екен. Жақсы, сіздер табыс сатысы арқылы өз-өзін бағалауды ұсынамын. Керемет. Енді балдар, жаңа тақты бекітуге мынадай тапсырманы орындап көрейікші. Сәйкестендіру тесті. А санын тап, егер 1-ден 8 есептің жауабын дұрысын сәйкестендіру керек. Ол үшін дискриптор пайдаланыңыздар. Сәйкестендіріп көрейік. Бірінші есептің жауабы 140. Екінші есептің жауабы 180. Келесі есептің жауабы 10. Келесі есептің жауабы 14. Келесі есептің жауабы 600. 6-шы есептің жауабы 60. 7-шы есептің жауабы 500 және соңғы есептің жауабы 3900. Жарайсыңдар балдар, бас бармақ әдісі бағалау сынамын. Барлығын түсіндім, немесе енді түсініп келем, немесе түсінбедім. Белгілеп шығыңыздар. Бүгінгі сабақ мақсаты қандай болды? Бүгінгі сабақ нәтижесі қандай? Осы сұрақтарға жауап беру үшін алдымен біздің сабақ мақсатын есіңізге түсірейік. Берілген пайызыншы санды табу. Бүгін сіздер сабақта оқушылар. Сабақ мақсатына сай берілген пайыз бойынша санды табу жолын білдіңіздер. Есеп шалда берілген пайыз бойынша санды табу жолын қолдануды үйреніңіздер. Олай болса балдар, өткен тақырыпты негізге ала отырып, мына тапсырмаларды өздіктеріңізден орындап көріңіз. Өз бетімен орындауға ұсынылатын тапсырмалар дескриптор арқылы шығарып көріңіздер. Бірінші тапсырма
Және екінші тапсырма. Ал бүгін сабақ бойынша өзіңіздің ойыңызды қорытындылап, келесі сұрақтарға жауап беруді мағлұмат алу үшін келесі оқулықтың сілтемені ұсынамын. Жақсы балдар, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.